Сәлеметсіндерме балалар, әсіресе 6-шы сынып оқушылары. Бүгінгі видеомызда өзендегі қозғалысқа күрделі есептер шығаруды үйренеміз. Күрделі деген сөзден қорқудың қажеті жоқ. Бұл жерде тек қана өзіміздің білетін жаңағы V/S бөлінгенде жылдамдықты табу, жүрген жолды және уақытты табу формулаларын қолданамыз. Не үшін күрделі? Жай ғана біздің жаңағы ағыстың, яғни өзендегі судың ағыстың жылдамдығы ескерілетін, катердің меншікті жылдамдығы да ескерілетін айтып жатыр. Сондықтан бізге керекті формулалар дәл алдарыңызда тұр. Ағыспен деген сөздің мағынасын сіздерге түсіндіру жіберейін. Мінекей. Ағыспен және ағысқа қарсы. Ағыспен деген сөз жаңағы судың бағытымен жүріп келеатқан қайықты айтады, соның жылдамдығын айтады. Я ағысқа қарсы дегеніміз, егер су былай қарай ағып атса, ал сіз былай қарай жүріп баратсаңыз, осы ағысқа қарсы дегенді білдіреді. Демек, қазір мен сіздерге түсіндіріп кетейін, мына жерде суретім бар, біздің мына катерді алайық. Біздің мынау катер. Ал ағыс болса, мынау біздің өзен ба? Осы өзен суы былай ағып атыр дейік, былайынан. Былай. Су осындай қылып ағып жатыр біздің суымыз. Яғни былай, мынандай стрелкалармен көрсетіп қояйын. Судың бағыттарын осылай ағып жатыр деп елестетейік көзімізге. Ал біздің катер болса, егер де біздің катер кішірейтіп қоям, былай жүретін болса, былайынан, міне, біздің катер былай жүретін болса, онда бұл ағыспен дегенді білдіреді. Катердің өзінің жылдамдығы бар, плюс оған қоса жаңа өзеннің ағысының жылдамдығы бар, сонда жылдамдықты табу үшін осы екеуін қосамыз. Катер былай жүретін болса, сумен бірге. Вот осылай. Мына бірінші формуланың мағынасы осы балалар. Ағыспен жүретін болса, мінекей мына жерде формуланы көріп тұрсыздар ма? Міне, ағыспен жүретін болса, онда меншікті жылдамдыққа ағыстың жылдамдығын қосамыз. Меншікті жылдамдық дегеніміз мына катердің жылдамдығы, оның өзінің жылдамдығы. Меншікті M деп жазылып тұрғандар бар ғой, VM деп тұрғандар, катердің просто өзінің жылдамдығы, тек қана өзінің меншікті деп тұр, ешқандай ағысқа ештеңеге қатысы жоқ, өзінің ғана. Ал егер өзінің жылдамдығына плюс еще, жаңаға плюс еще болғанда, тағы да жаңа өзеннің жылдамдығы қосылады ғой, осылай жүргеннен кейін. Сонда екеуін қосасыздар. Енді ағысқа қарсы жүрсе ше, ал егер өзен былай ағып атса, біздің неміз катеріміз былай жүрсе, былай қарай, ағысқа қарсы. Көріп тұрсыздар ма? Мінекей, ағысқа қарсы жүретін болса, онда жылдамдығы кемейді. Сондықтан біз ағысқа қарсы формуласында не істейміз? Меншікті жылдамдығынан, катердің өзінің жылдамдығынан, в ағысына өзеннің жылдамдығын алып тастаймыз. Өзеннің де өзінің қандай да бір жылдамдығы бар. Міне, осы екі формуланың мағынасы осындай енді. Енді меншікті жылдамдығын табу үшін есептің берілгеніне қарай ағыспен жүргендегі жылдамдығын ағысқа қарсы жүргендегі жылдамдығын қосып екіге бөлесіздер. Иә? Ағыспен жүрген кезде, жаңа біздің катеріміз ағыспен жүрген кезде мынандай жылдамдықпен жүрді, ағысқа қарсы жүрген кезде мынандай жылдамдықпен жүрді деп айтатын болса, онда меншікті өзінің қайықтың өзінің ғана жылдамдығын табу үшін біз екеуін қосып екіге бөлеміз. Яғни сіздерге ағыспен жүргендегі жылдамдығы деп айтатын болса, бұл қайықтың жылдамдығы емес. Ағыспен деп айтса, бітті автоматически, бұл қайықтың жылдамдығы емес, оның ішінде жаңағы өзеннің де жылдамдығы бар. Түсінікті ғой? Енді ағыстың өзінің жылдамдығын табу үшін ағыспен жүргендегі жылдамдықтан ағысқа қарсы жүргендегі жылдамдықты алып тастап екіге бөлесіздер. Міне осы. Енді көріп тұрғандарыңыз, мына екеуінің арақашықтығы көп бізге айтылмады. S, иә, қанша жол жүрген, сондықтан есептің көбісі айтылмайды сол S. Оны егер де айтылмаса, арақашықтықты бірге тең деп аламыз. Егер де берілмесе бізге арақашықтық. Түсінікті ғой, арақашықтық бермейді, только бізге жылдамдықтар бере береді, уақытты береді, нені бермейді, арақашықтықты бермейді. Міне балалар, осы формуланы қазір қолданып, мысал келтіріп көрейін сіздерге. Алдымен сіздерге кітапта берілген мысалды түсіндіре кетейін, одан кейін барып өзіміз бір мысал шығарып көреміз. Кітаптағы мысалды былай дейді. Өзен жағасындағы А пунктінен Б пунктіне дейінгі арақашықтықты қайық ағыспен 30 минутта жүреді. Назар аударыңыздар, ағыспен. Ағысқа қарсы 40 минутта жүзеді. А пунктінен Б пунктіне дейінгі арақашықтықты сал неше сағатта жүзеді? Мінекей бұл мысалдың пайдасы, мына сал деген нәрсемен танысамыз.
Сал дегеніміз, мына сал. Бұл ағаш, бұл ағаш. Дуб. Тағын қандай мысал етерсем, бұл ағаш, ошым айтқанда. Анда бір ағаш. Осында бір ағаш. Немен, ненің бойында, бітіп, судың бойында, бі, жүзетін, жүретін. Бұл деген сөз ағыстың жылдамдығын сұрап тұр дегенді білдіреді. Ағыстың жылдамдығын. Бұл қатер емес қой. Сал ағаш өзімен жүре алмайды ғой. Өзінің жылдамдығы жоқ қой бұның. Сондықтан өзен қандай жылдамдықпен жүрсе, сондай жылдамдықпен жүреді. Ал егер де өзен әшейін бір суда тұратын болса, көлде ма бір жерде, онда ол бір орында тұра береді. Сондықтан салдың жылдамдығы дегеніміз ағыстың жылдамдығын тап дегенді білдіреді. Сал неше сағатта жүзеді дейді. Неше сағатта жүзеді, сал, көрдіңіздер ме? Енді А пунктінен Б пунктіне дейінгі арақашықтықты бірге тең деп аламыз, немесе Х-ке тең деп аламыз. Жаңа айттым ғой. А пунктінен Б пунктінің арақашықтығын бізге айтқан жоқ. Бізге осы арақашықтықты айтқан жоқ. S-тің неше километр, неше немесе неше метр екенін айтқан жоқ. Сондықтан оны біз 1 деп аламыз. 1. Кеттік, бастайық. Қайықтың ағыспен жүзгендегі жылдамдығы. Ағыспен жүзгенде, яғни V ағыспен жүзгендегі жылдамдығы. Жаңа формула естеріңізде ма? В ағыспен формула В тең S бөлінген Т ғой. Формула естеріңізде ғой. В тең S бөлінген Т. Жылдамдықты табу үшін жүрген жолды уақытқа бөлеміз. Яғни жүрген жолды білмейміз бәріміз. Ол бізде бір болып табылады. Т 30 минут. Мінекей. Кәдімгі өзіміз білетін В тең S бөлінген Т формуласын салып қойдым. Бұл жерде жай ғана В емес, ағыспен жүзгендегі В болып тұр. Енді ағысқа қарсы, тура осылай ағысқа қарсы. В ағысқа қарсы. Тағы да сол S бөлінген Т, сол жаңа бірімізде ол уже 40 минутта жүрген екен. Я 10 минут уже бізде артық жүріп қойды ағысқа қарсы жүргендіктен. Енді ағыстың жылдамдығын табу керек. Бізге ағыстың жылдамдығын. Ағыстың жылдамдығын табу үшін бізге жаңағы формуламызға қарайық. Ағыстың жылдамдығын табу үшін. Ағыстың жылдамдығын табу үшін бізге жаңағы ағыспен жүргендегі жылдамдықтан ағысқа қарсы жүрген жылдамдықты аламыз. Мінекей. Мына формуланы көріп тұрсыздар ма? Мына формула. Осын сұрап тұр. Ағыстың жылдамдығын табу керек. Сал осы жылдамдықпен жүреді ғой. Естеріңізде ғой, сал ағаш осы жылдамдықпен жүреді, яғни ағыстың жылдамдығымен. Мына жаңа суымыз қандай жылдамдықпен ағып отыр, соған байланысты жүреді. Осы ағыстың жылдамдығын табу үшін жаңа қайығымыздың ағыспен жүргендегі жылдамдығымен ағысқа қарсы жүргендегі жылдамдығын алып тастаймыз да екіге бөлеміз. Мінекей. Қан жаңағы. Вот. Ағыспен жүргендегі 30-дан 1 болды, ағысқа қарсы жүргендегі 40-дан 1 болды. 30-дан 1-ден 40-дан 1-ді алып тастаймыз да екіге бөлеміз. Мына екеуін ортақ бөлімімен алған кезде 12 120-дан 1 болады. 120-дан 1-ді екіге бөлген кезде 240-дан 1 болады. Бұл уже біздің ағыстың жылдамдығы. Ағыстың жылдамдығы. Қанша уақыт табу үшін, тын табу үшін білесіздер, оны істейтін тын табу үшін S-ті V-ға бөлесіздер. Яғни S-іміз тағы да бізде 1-ге тең болып тұр мінекей. S-іміз тағы да 1-ге тең. Бөлімінде V. V бізде 1 бөлінген 240. 1-ді 1 бөлінген 240-қа бөлсеңіздер, 240 минуттың өзі болады. Білесіздер ғой, 1 бөлінген 1 бөлінген 240. Мына бөлі көбейтуге айналдырады да, орындауын ауыстырасыздар. Бөлуді көбейтуге айналдырып, сонда бірімен бір қысқарады да, немесе өшіресіңіздер де болады. 240 минуттың өзі. Ал 240 минут дегеніміз 4 сағатты береді. Міне осылай. Енді өзіміз бір мысал шығарып көрелік. 332-ші есепті. Қайық көлде 3 сағат жүзетін қашықтықты, сал өзенде 9 сағат жүзеді. Қайық көлде 3 сағат жүзетін қашықтықты, сал өзенде 9 сағат жүзеді. Яғни қайық көлде болатын болса, қайықтың бұл меншікті жылдамдығын айтып отыр. Меншікті жылдамдығы, 3 сағатта жүзетін қашықтықты, сал өзенде 9 сағат жүзеді. Яғни V-ны табу үшін V тең S бөлінген Т деген формуламыз ғой, V тең S бөлінген Т. Яғни S-іміз 1-ге тең, Т бізде 3. Меншікті жылдамдығы 3-тен 1 болып табылады. 3-тен 1 километр бөлінген сағат. Көл дегеніміз жаңағы біздің су. Бұл еш жағы ағып атқан жоқ. Бір орында тұрғандықтан жаңағы меншікті жылдамдығы өз ғана. Түсінікті ғой. Көл деген кезде жаңағы меншікті жылдамдығы болып табылады. Көл меншікті жылдамдығы. Өйткені көлде жаңағы су еш жағы ағып атқан жоқ. Бір орында тұр.
со еш жаққа ағып атқан жоқ, бір орында тұр. Сонда меншікті тек қана қайықтың өзінің чистый, өзінің жылдамдығы. Одан кейін барып, сал өзенде 9 сағат жүзеді дейді. Сал өзенде 9 сағат. Салыны жаңағы ағыс болып тұр енді. Өзен көл емес, бұл уже өзен, назар аударыңыздар. Өзенде, яғни ағыстың жылдамдығы 9 сағат. Тағы да жаңағы S бөлінген T, S-ті тағы да 1 деп аламыз, T бізде 9 сағат. Өзенде ағысқа қарсы жүзген қайық осындай қашықтыққа неше сағатта барады? Әрине, уақыттың табудың формуласын жазамыз. T тең S бөлінген V, S бізде 1 болғандықтан 1 бөлінген V болады. Енді сұрақ. Ағысқа қарсы жүзген қайық дейді. Осындай қашықтыққа неше барады? Мынау бізде қайықтың жылдамдығы. Мынау ағыстың жылдамдығы. Ал жаңа сіздерге айттым ғой, ағысқа қарсы жүзгенде қандай формуланы қолданамыз? Әлбетте, жылдамдығы азайғандықтан V M-дан V A-ны алып тастаймыз. Меншікті жылдамдықтан ағыстың жылдамдығын алып тастаймыз. Яғни 1 бөлінген мына жерде тең 1 бөлінген V меншікті жылдамдық азайтылған V ағыстың жылдамдығы. Сонда 1 бөлінген 3-тен 1-ден азайтамыз 9-дан 1-ді. 1 бөлінген 9 бен 3-тің ортақ бөлімі 9. 9-ға 3-ті көбейтсе 3, 3-ті бөлсе 3, мына жерде 1, 3-тен 1-ді алса 2. Сонда 1 бөлінген 9 бөлінген 2. Көбейту бөлуді көбейтуге айналдырамыз да орындарын ауыстырамыз. Сонда 9-ды 2-ге бөлсеңіздер 4.5 сағат, яғни 4.5 сағат дегенді білдіреді. Мінекей балалар, осы бір мысал. Енді осыған қарап және жаңағы мысалға қарап, одан кейін мына формулаларды қолданып өздеріңіз де есеп шығара аласыздар деген ойдамын. Түсінікті болатын болса комментарияға жазыңыздар, сұрақтарыңыз болса да комментарияға жазыңыздар, оқуға тырысам, жауап беруге тырысам. Келесі кездескенше сау болыңыздар.